Армия авиациясының ұшқыштары Қостанай облысында бір түнде 140-қа жуық адамды эвакуациялады. Көліктік жауынгерліктік ұшақтар арқалыққа дереу жетіп, суда қалғандарды құтқару жұмыстарына кірісті. Түнде құтқару жұмыстарын жүргізу тек әскери әуе күштердің ұшқыштарына ғана рұқсат етілген. Сондай-ақ Қорғаныс министрлігінің әскери көліктік авиациясы Алматыдан Оралға төтенше жағдайлар министрлігінің әскери қызметшілерін жеткізді. Қосымша күш Батыс Қазақстан облысындағы тасқын салдарын жоюға жіберілді. Қорғаныс министрінің тапсырмасы бойынша Қостанай облысындағы апаттық аймақтардан тұрғындарды құтқару жұмыстары жалғастырылуда. 2 тәулік ішінде қарулы күштердің әскери авиациясының күшімен 240 адам, оның ішінде 60-тан астам бала құтқарылды. Сонымен қатар, осы түнде Алматы қаласынан Орал қаласына Қорғаныс министрлігінің авиациясымен төтенше жағдайлар министрлігінің әскери бөлімінің әскери қызметшілері жеткізілді. Қосымша күштер Батыс Қазақстан облысындағы су тасқынын жою салдарларын жұмылдырылуға жеткізілді.